Қастеев атындағы мемлекеттік өнер музейін өнер сүйер қауым ерекше мақтан тұтады. Аталмыш өнер шаңырағында суретші Гүлфарида Жаниярованың жеке көрмесі осымен үшінші рет өткізіліп отыр. Көрмеге 50-ге жуық жұмыс қойылған. Авторлық қуыршақтар, көркем кескіндеме, сәнді панно осылардың барлығы суретші шығармашылығының жан жақтылығын көрсетіп тұрғандай. Куклы Фариды отличаются тем, что она создает очень много таких добрых, сказочных персонажей. Фарида жасаған қуыршақтардың айырмашылығы, ол негізінен орманшы, жез тау иесі, шахмат патшасы мен патшайымы деген сияқты жағымды ертегі кейіпкерлерін жасайтындығы. Яғни оның жасаған ертегі кейіпкерлері есте қаларлықтай өте әдемі. Оның мына қуыршақтар галереясын жандандырып, тамаша көңілке сыйлайтын қуыршақ сайқымазақтармен толықтыру керек. Ол ақ көңіл, мейірімді, баладай сенгіш сайқымазақтарды көп жасаған. Әрі бұл кейіпкерлердің барлығы да адамға жақсы көңілке сыйлайды. Непосредственной, что ли, детской, ну, наивностью, может быть, где-то. Это персонажи, которые действительно создают массу приятных впечатлений. Гүлфарида Жаниярованың жасаған әрбір жаңа туындысы суретші шығармашылығын құрметтейтіндер үшін үлкен мерекеге айналып кеткендей. Сондай кезекті сән салтанатқа толы өнер кеші автордың қолынан шыққан қуыршақтарға арналды. Бірінен бірі өткен ханшайымдар, сайқымаза, қылжақбас, патша, данышпан және аңыз әңгімелердегі батырлар секілді ертегі кейіпкерлері жұртшылықтың көз қуанышына айналғандай. Келген меймандардың барлығын шахмат елінің аса мәртебелі патшасы мен хас сұлу ханшайымы қарсы алуда. Мен өмір сүріп жатқан әлем. Гүлфарида Жаниярованың көрмесі осылай деп аталады. Және бұл суретшінің өмірлік қағидасы. Гүлфарида күйбең тіршіліктен жаныңды жылылыққа бөлейтін мейірім мен жақсылық көре біледі. Және соны ертегі әлеміне айналдырып жібереді. Суретшінің шығармашылығы жан жақты. Оның авторлық қуыршақтары қатарынан пано мен картинасында көруге болады. Қылқалам шеберінің жұмыстарында бояуы қанық жер әлемінің ғажап көрінісі, әсем табиғат бейнеленген. Сол картиналарының ішінде Гүлфарида үшін дала мен бақша гүлдерінің алар орны бөлек. Мына триптих менің флорам деп аталады. Неге десеңіз, бұл өлмейтін тақырып. Танымал суретшілердің осы тақырыпта салған еңбектері көп. Мен өмірде өте оптимист адаммын. Гүлдерді өте жақсы көремін. Соның ішінде менің флорам барлық гүлдерді басып озу керек деп ойлаймын. Көрмемді өткізіп болған соң, тағы да дала гүлдерін жасаймын. Ол жерде ешқандай бос орын болмай, бәрі гүлдерге толып тұрғанын қалаймын. Әрине, оның жұмысы да оңай емес. Көп уақыт алады. Інжу гүлдің қалай болып шыққанын қараңыздар. Осыны жасауға бір ай кетті. Зор төзімділікті талап ететін ауыр жұмыс. Мен өзі жұмыстың барлығын өте байыппен, асықпай отырып жасағанды тәуір көретін адаммын. Жұмысымды бітіріп болған соң, шынымен осыны мен жасадым ба деп, өз-өзіме таң қаламын. Она фанатик работы. Ол өте еңбекқор адам. Көрмеге дайындалғанда тәулік бойына жұмыс жасаған шығар. Үйіне де қарамай, ұйықтамай, тек жұмыс деп жүгіріп жүреді. Арада екі күн өтпей тағы да қолыма қалам мен қағазымды алып, жұмысқа кіріскім келіп тұр деп отырады. Оның жұмысқа деген ынта жігері өте күшті. Бірде Мәскеуге қарай бет алған пойызға таңғажайып жолаушылар жайғасқан болатын. Бұл алматылық суретші Гүлфарида Жаниярованың қуыршақтары еді. Суретшінің халықаралық қуыршақ көрмесіне барған сапары оның шығармашылығындағы айтулы оқиға болды. Гүлфарида Жаниярованың авторлық қоржынында 200-ге жуық қуыршақ бар. Олардың арасынан әдемі киінген бойжеткен, ертегі кейіпкерлерін, тарихи тұлғалардың бейнесін көруге болады.
Бұл сапардан Гүлфарида Жаниярова мен оның қуыршақтары әлемге танымал болып оралды. Қылқалам шебері халықаралық қуыршақ ұжымына мүше болған тұңғыш қазақстандық суретші атанды. Әлемнің түкпір-түкпірінен келген қуыршақ майталмандары Гүлфарида Жаниярованың қолынан шыққан қуыршақтарды әлемдік деңгейдегі үздік туынды деп тауып, қазақстандық шебердің шығармашылығына өте жоғары баға берген. Фарида Жаниярова является первой в Казахстане художницей, которая удостоена звания и всех наград, значит, международного общества. Фарида Жаниярова халықаралық қуыршақ қоғамының барлық марапаттарына ие болған Қазақстандағы жалғыз суретші. Ол шетелде көптеген көрмелерге қатысып, Мәскеуге, Санкт-Петербурға қуыршақтарын апарған болатын. Ол тек қана көркем образдарды ғана емес, сондай-ақ ол Иван Грозный, Петр Бірінші сияқты тарихи тұлғалардың да бейнесін жасап шығарған өте талантты адам. Например, Ивана Грозного она изобразила, значит, Петра Первого, по-моему, изобразила. То есть это огромный такой диапазон ее творчества. Қуыршақтың арманы мен түстері қандай болады? Бұл туралы жай адамдар білмеуі мүмкін. Бірақ қуыршаққа қатысты нәрсенің бәрін Гүлфарида жақсы біледі. Я люблю очень сказочные, мистические. Мен өте қорқынышты ертегі кейіпкерлерін жақсы көрем. Мәселен, орманшын алайық. Орманда тұратын адамның сиқыршы екенін ешкім де білмейді. Қарапайым, мейірімді жан адамдарға тек жақсылық жасап жүреді. Егер адам жоғалып кетіп жатса, оған жол көрсетіп, бағыт беріп отырады. Тіпті адамдардың өзі де осы жерден қалай жол тауып шықтым деп таң қалып жатады. Ал оның жолын ашып отырған әлгі орманшы. Ол жыланмен де дос. Әлгі Құранда айтылған құстар да оны жақсы көреді. Птички его любят, вот на короне птичка, вот он любит всех. Қуыршақ жасау суретшінің өмірлік мақсатына айналып кеткендей. Оның өзіндік стилі бар. Шебердің жасағандары бір-біріне мүлде ұқсамайды. Гүлфариданың қуыршақтарға деген қызығушылығы сонау бала кезден басталған. Болашақ суретші бала кезден іс тігуге құмар болыпты. Ол матаның қиындыларынан қуыршақтарына әдемі көйлек тігіп алатын. Кейін Гүлфарида Алматы көркем сурет училищесінің кескіндеме бөлімінде білім алды. Ол есейген кезде де өзінің қуыршақтарын есінен шығарған емес. Алайда бүгінде ол ойыншықтар суретшінің өнер туындысына айналып кетті. Гүлфарида Жаниярова осы Қазақстан қуыршақ өнер жанрының дамуына үлкен үлесін қосып жүрген суретші. Қазіргі қоғамда қуыршақты коллекциялау кеңінен таралып отыр. Қазір енді қуыршақты көп жерлерде осы қуыршақтардан көрмелерді жиі ашады. Бұнда қуыршақтарда ең негізгі мақсаты суретшінің осы ең бірінші осы қазақ халқындағы ертегілердегі аңыздардағы кейіпкерлерді осы қуыршақ арқылы көрсетеді. Жалпы тек қана қуыршаққа ғана киім тігіп қана қоймай, біздің мына Мұхтар Әуезов атындағы драм театрындағы тарихи кейіпкерлерді, қойылымдардағы кейіпкерлердің киімдерін де жасайды. Және мына Қазақстандағы эстрада жұлдыздарында киімдерін тігіп, оларға да тапсырыс беріп, осындай ұлттық киімдердің де үлгілерін жасап, халықтың назарына ұсынады.
Куршақтар әлемі тылсым жұмбаққа толы. Оның шығу тарихы Мысыр пирамидасынан басталып, күні бүгінге дейін жеткен. Арада қанша уақыт өтсе де, адамдардың қуыршаққа деген қызығушылығы жоғалған жоқ. Пілдің сүйегінен жасалған ең көне қуыршақ осыдан 40 мың жылдай бұрын Чехия жерінде табылған. Ал 18-ші ғасырда піл сүйегінен жасалынған ай жүзді, көзім бояп, кірпік жапсырып, шашын да табиғи түске келтірген Қытай қуыршақтары тіпті еуропалықтардың өзін таң қалдырған. Аспанасты елінің қуыршаққа деген ықыласы ерекше. Өйткені, әдептілік пен әсемдіктің келбетін ежелгі Жапон мәдениеті солардан алған деседі. Қуыршақ жасау көне заманнан бері шеберлер арасында атадан балаға мұра болып қалып отырған. 1936 жылы Жапонияда жасалған қуыршаққа арнайы мәртебе, ал 1955 жылдан бастап танымал шеберлерге ұлттық қазынаны дәріптеуші деген құрметті атақ берілген. Жалпы кез келген қуыршақтың шығу тарихына аңыз әңгімелер негіз болған. Как самостоятельное такое художественное явление, авторская кукла возникла в конце XIX века. Ну, считается, что... Автордың өз қолынан шыққан көркем, әрі шынайы кейіптегі қуыршақтар 19-шы ғасырдың соңында пайда болған. Оны ең алғаш 1881 жылы Эдгар Дега деген адам жасапты. Билеп тұрған қыздың балауыздан жасалған бейнесі тұңғыш көркем туындыға жатады. Бұл Еуропада жасалған алғашқы авторлық қуыршақ болды. И является первым, что ли, произведением художественным. И это первая, как бы, в Европе, может быть, авторская кукла. Жез таудың иесі ең сәнді қуыршақтардың бірі. Гүлфарида осы кейіпкерге киім тігу үшін өте бағалы қамқан таңдаған. Ал оның сиқырға толы көзқарасын қалай беруге болады? Оның да шешімі табылды. Шебер қуыршақтың көзін қорғасын қосылған әшекейден жасайды. Сол зүбәржат түсті көйлектегі жанары жарқыраған жестаудың иесі көзіңді арбап қарсалдыңда тұр. Гүлфарида Жаниярованың шығармашылық ізденіс және қиял қанатынан туған авторлық жұмыстары бір ғана нұсқада жасалады. Ал оларға сәнді көйлекті мақпал, жібек, атлас, қамқа сияқты өте таза маталардан асыл тастармен безендіріп, алтын жіппен тігеді. Гүлфарида көп жылдай танымал сән агенттігінде үлгі жасаумен айналысқан жоғары дәрежелі тігінші дизайнер. Қуыршақтың киімдерін сәндетіп тігетіні де сондықтан. Это моя любимая кукла «Белый шаман». Это мистика. Мынау менің ақ бақсы деген сүйікті қуыршағым. Негізі, ақ бақсы және қара бақсы дегендер болады. Ақ бақсының есін шақыру үшін үш рет балға мен ұрады. Сосын амандасып болған соң, жеті рет тілек тілейсің. Негізі, мен сондай ақ жарқын адаммын. Жан жағымда үнемі жақсы адамдар жүреді. Сосын менің қуыршақтарым да өзім сияқты. Бірақ бұларды жасау оңай емес. Өзің жасайсың, барлығын өзің жапсырып шығасың. Қысқасын айтқанда, мүсіншінің де, тігіншінің де жұмысын бір өзің атқаруға тура келеді. Содан соң киімдерінің тарихын зерттеуің керек болады. Одан кейін қуыршаққа киім тігуге маталар іздеуге кірісесің. Байқап қарасаңыз, ақ бақсының аяғында маңғол бурят оюлары салынған етік. Өйткені шынымен де сондай кейіпкердің өмірде болғанына адамдар сену керек. Өзім қуыршақтарымды сондай жақсы көрем. Сондықтан оларды жасауға, барымды салуға тырысам. Я любую куклу вкладываю душу, обязательно. Үстіне алқызыл белдемше киген, қолына жарқыраған желпуш ұстаған, шаштары да ерекше көрінетін испандық ару Гүлфариданың сүйікті қуыршақтарының бірі. Қазіргі уақытта бұл қуыршақ Мадридтегі жеке коллекционердің қолында. Оның керемет образын тек картинадан көруге болады. Ал бірақ Гүлфарида Конфуцийден ешқашан ажырай қоймас. Өйткені,
ол қолы қалт еткенде өзінің шығармашылық шабытын табу үшін осы кемеңгердің айтқандарына ғана сүйенеді. Меня поразили его просто фразы. Конфуцийдің айтқандарына өте таңғалам. Оның өмір туралы айтқандарының бәрі де өте терең пальсападан тұрады. Ал ерте замандағы Тамирис мені әркез қайран қалдырады. Ол Кирді женді, Иранның патшасын женді. Бірақ ол бірде қатыгездік танытса, енді бірде өзінің әйелге тән сұлулығын көрсетті. Ал оның шашы неге сары болған дегенді білу үшін тағы тарихқа үңілесің. Жалпы қуыршақты жасамас бұрын оның тарихын терең зерттеп алуың керек. Сосын киімдерін тігу үшін де біраз ізденесің. Содан кейін образ біртіндеп өзінен өзі шыға бастайды. Қуыршақ арада мыңдаған жылдар өтсе де, бізге ойыншық түрінде емес, нағыз көркем туынды болып қайта жетіп отыр. Сондай-ақ қуыршақтың адамзат тарихында алар өз орны бар. Қуыршақ шығару ісі Еуропада орта ғасырда пайда болған. 19-шы ғасырда Францияда мата мен ағаштан жасалған, сәнді көйлек киген қуыршақтар тапсырыспен шығарыла бастады. Пандора деп аталатын қымбат қуыршақ сәнге айнала бастады. Ертедегі жазбаларда француз қуыршағы Пандораны алғаш рет ағылшын королі Ричард II-нің жұбайы сатып алған. 1391 жылға тиесілі. Ағылшындар қуыршақты балауыздан жасағанды тәуір көрген. Ал 18-ші ғасырда фарфор қуыршақтар танымал болды. 19-ші ғасырда ол одан әрі жетілдірілді. Ресейде зор талғаммен жасалған әрі ұзаққа шыдайтын қуыршақтар бүкіл әлемге әйгілі болды. Алайда 20-шы ғасырдың 20-шы жылдары кеңестік ағартушы Луначарскийдің жарлығы бойынша буржуазиялық теріс пиғылды дәріптейді деген желеумен фарфордан жасалған көптеген қуыршақтардың бәрі қиратылып, фабрикалар жабылды. 21-ші ғасырда авторлық қуыршақтар шығаруға ғана мүмкіндік беріліп, онымен тек әуесқой адамдарға ғана айналыса бастады. Қазіргі күнде қуыршақтар тамаша сыйлық қана емес, бөлменің ішін және музейлерді безендіретін тартымды бұйымға айналып отыр. Куклы — это же целая история. Есть такие куклы, которые называются чердачные куклы. Я вот уже говорила. Қуыршақтың да сан түрі болады. Шатырда жиналып тұратыны болады. Ойыншық ретінде қолданады, немесе театр мен бөлменің ішін безендіру үшін пайдаланады. Мұның Долли, Барби дегенде түрлері болады. Шатырдағы қуыршақтың артықшылығы, олар күні кеше жасалған, кей жері жамалған, ескі болса да, жұмсақ ойыншық ретінде жанымызға жақын. Старые, где-то там заплаточка на них, мягкие тряпичные куклы. Очень интересное направление. Алматыдағы осы бір ауланың ештеңеге ұқсамауының себебі, оның әрбір бұрышы көзіңді арбайтын ертегі әлеміне айналып кеткен. Суретші Гүлфарида Жаниярованың ауласы қиял ғажайыпқа толы аттракцион секілді болып көрінеді. Вот мой дом, где я живу. Мен осы жерде тұрамын. Суретші деген жай нәрсеге көңілі толмайтын өте ерекше халық қой. Біздер жан-жағымыздың құлпырып тұрғанын жақсы көреміз. Өзім бала кезден жан-жануарды, құстарды жақсы көріп өстім. Көңілім қалаған кезде осылай етіп жасап қоямын. Идея приходит мгновенно. А здесь сами видели. Ертегі әлемі барлық жерде болғандығына өзіңіздің де көзіңіз жетіп тұрған болар. Бірақ соны күнделікті өмірімізде іске асырып жүргендері өте аз. Біздер ертегінің ішінде жүргендейміз. Адам айтса нанғысыз керемет жерде тұрып жатқандығымызға дән ризамыз. И все вот это получается так не по-земному. Алақандай ғана ауланың ішіне ел мен құрлық түгел сиып кеткендей. Тіпті мұнда уақыт кезеңі мен дәуір үнін де көруге болады. Я очень люблю с детства замки, потому что замки — это что-то волшебное, необычное. Зәулім сарайларды бала кезден жақсы көрем. Өйткені онда үлкен сыр жатқандай болып тұрады. Сондай ойдың желісімен қамал атты еңбегім дүниеге келді. Жалпы суретшілерге ой деген қас қағымда келеді.
менің бақша суаратын бөшкен болды. Қыс болғанда ішінде қалған суды төгуді ұмытып кетіппін. Көктем шыққанда қарасам, ішінде қалған мұз бөшкемді керіп майыстырып тастапты. Сосын одан төбесі жасыл қорған жасап тастайын деп ойладым. Кейін ол өзім ойлағандай дүние болып шықты. Мұнда елдер серуен құрып жүр. Бұл жерді білетіндер мұнда әр дәуірдің тарихы тоғысқанын жақсы түсінеді. Мынау рыцарь, 12-ші ғасыр Айвенга естеріңізде болар. Ал мынау 16-ші ғасыр. Өзім барлық дәуірді бір-біріне араластырып отырғанды жақсы көрем. Я смешала эти эпохи, потому что мне это нравится. Мне нравятся дамы в нарядном. Ғаламшардағы барлық жан-жануар, мысық, ит, құстардың бәрі бір бақшаның ішін мекен етіп жатыр. Аула иесі енді солтүстік ғаламшарда тұратын ағайулар, маймыл, түйеғыс пен зебраны қай жағына орналастырсам екен деп, шар құрып, қатты әбігерге түсіп жүр. Ал енді Австрияны көруге шақырамын. Это моя Австралия. Мынау атақты кенгуру. Жаңылмасам, кенгуру мен түйеғыс Австрияның жалауында бар. Бұл жануарлар тек сол жақта ғана өсіріледі. Ал мынау өте сирек кездесетін қысқа мойын керік деп аталады. Соның анасы мен баласы. Это мама с сыночком. Это же художник, это от Бога, она не просто она вот выращенная как-то, она от Бога. Ол нағыз Құдай берген суретші. Осының бәрін ол бойына бала кезден сіңіріп өскен. Нені көрсе, соны өзі қалағанда етіп жасап тастайды. Орыстың болсын, қазақтың болсын, жапонның болсын, мүйісін жасап тастау деген оған бұйым емес. Көріп тұрсыздар, қандай керемет. Африканский, там уголок казахский, там уголок японский, так. И что это она делает? Вы видели, это прекрасно, очень красиво. Жаңбыр жауған кезде Гүлфарида 3 метрлік пілі мен маймылдары тұрған Африка мүйісіне барады. Содан кейін Қуыршақ театрындағы достарына қарай асығады. Ол жерде жаңа қойылым әзірленіп жатыр. Сондықтан суретші балаларға арналған спектакльдің декорациясын жасауға тағы да уақыт табуға тиіс. Но здесь у него, посмотрите, носик работает. Это вместо ротика работает носик. Вот носиком он разговаривает. Куда это я попал? Ой, не знаю. Вот такой вот он. Вот смотри. Вот это на ширме будет, да? Держи. Вот. Чтобы я видела, подожди, вот сюда. Так, это будет, значит, это с какой стороны? Это будет, разречка, она, значит, с этой стороны будет, да. Я работаю во многих жанрах. Мен түрлі жанрда жұмыс істеймін, бірақ қуыршақтарды жанымдай жақсы көрем. Жақын туысқандарым бір жаққа баратын болса, маған сыйлыққа міндетті түрде қуыршақ әкеледі. Мына Олег Александрович жер шарының бәрін аралап шыққан адам. Ағылшын тілін жақсы біледі. Парижге барғанда саған не әкелейін деп хабарласты. Маған не керек екенін білесің ғой. Қуыршақ пен Шанель нөмір 5. Кейін ол маған испан қуыршағы мен әтір әкеліп берді. Он привез куклу, вот эту вот куклу, почему испанка, и духи Шанель номер 5. Қуыршақ шебері Гүлфарида Жанярованың ауласы түгелдей көркем туындыларға толы деуге болады. Бақшадағы сәкіден жалыққан кездері көңілін көтеріп, шабыт шақыру үшін өзі жасаған орынтаққа барып демалады. Я хочу стать королевой. У меня есть два волшебных трона. Два волшебных трона. Если хочешь стать королевой, садись за этот трон. Менің осындай екі орынтағым бар. Ханшайым немесе патша болғым келген кезде осыған келіп отырам. Әйелдер қашанда ханшайым болғысы келеді ғой, әрине. Хочется быть и королевой, и королем, поэтому я сделала. Ал мына орангутан сияқты жан-жануарларды тіпті де жақсы көрем. Сосын қуыршақтар жинағанды жақсы көрем. Базарға жиі барып тұрам. Бір әжей маған небәрі 500 теңгеге өте сирек кездесетін қуыршақ сатты. Ал мен оны 2000 теңгеге сатып алдым. Бабушка одна продала. Ну за копейки 500 теңге, я 2000 дала. Надо 500 теңге. Это же, смотрите, раритет купила. Суретші Гүлфарида Жаниярова өзінің ертегідей ғажайып патшалығында осылай тіршілік кешіп жатыр. Бұл жер тамаша ойлар мен ерекше образдар жарыққа шығатын орын дейтін болсақ,
жақын күндері тағы да бір қуыршақтың өмірге келуі әбден мүмкін.